Kız balanın kököyünde sorak köp bolat. Onu anasına aytat, jengesine aytat, keyingi kездері qurbusuna aytatın bolatır. Sonduktan sol kızdın jüreğindegi sorak cevabın tapkan kезде kızdın bakıt şağı bastalat. Kazak aytadı o elge, Әйел адам жылағысы келген қалаған уақытта жылайды, ал еркек қажет кезде ғана жылайды деп. Оның өзі нені білдіреді? Әйел адам ішіндегі шерін кейде қыз бала жас пен шығарғысы келеді. Кейде мұңын біреуге сырласып отырып шығарғысы келеді. Жалпы қыз бала ішіндегісін сыртқа қандай да бір эмоционалды жағдайлар арқылы шығарып отырғысы келеді. Сондықтан да мына қыз балаға кейде иығын тосатын ер азамат керек. Кейде бауырына басатын әке керек, кейде оған іздеп кеп жағдайын сұрайтын аға керек, оның бір тірлігін тындырып беріп отыратын бауыр керек. Қыз баланың қай кезде де қамқоршысы ер азаматтар. Сол әкеге еркелеп өссе қыз балаға, кейін оның өмірі жеңілдейді. Ер азаматпен отау құрған кезде де ол тез тіл табысып кетуге, соның жүрегін баурап қылығын көрсетуіне мүмкіншілігі көбейет. Ал енді өкінші көрей, баршамызда ондай бір құшағын жайып тұрған әке бола бермеуі мүмкін. Бірі өмірден өтіп кетті, бірі тағдырдың талайына ұшырады, бірінің мінезі кеше кеңестік кезеңнің бір қиянаттарына ұшырап қалды. Енді әкенің бәрі Құнанбай, атаның бәрі Абай, атаның бәрі Құнанбай, әкенің бәрі Абай болып тұрған жоқ қой енді. Сол себептен де осындай бір сырласу кештерінде көкейлеріміздегі сондай бір мазалайтын дүниелерді ортаға салып шығарсақ, қажет жауабымызды аламыз. Себебі қыз баланы қырық шырақты дейді. Ол не деген сөз? Қыз бала көп сүрініп те кетуі мүмкін. Қыз балаға кейбір ауыртпашылықтар да түсуі мүмкін. Кейде қыз бала әке шешенің де салмағын өзі көтеріп жүретін кездері болады. Дулат Исабековтің Әпке деген драматургиялық шығармасы бар. Сонда жаңа Әпке өзінің бауырларына қандай қамқорлық жасайды. Әкенің де шешенің де орнын Әпке ауыстырып жататын жағдайлар кездеседі өмірде. Осының барында қыз балаға жаратушының керемет құнды қазына қасиеттер бергенін көрсетеді. Оның ішінде қазақ қызы, ол қайсар. Кеше ғана Ақан Сатаевтың түсірген Тамирис деген киносының ашылу салтанатында болып, Республика сарайында тамашаладым. Сол кезде де мысалы қазақ қызының қайсарлығы, енді ол жерде қазақ деп айтылмайды ғой, ол біздің арғы тарихымыз. Сол жердегі Тамиристің қандай тамырлы тәрбие алуы, қаһармандығы, ер жүректігі тарихта паш етілген және ол бізге сол күйінде жетіп отыр. Сондықтан сіздердің де бастарыңызда қандай бір тағдырлар болса да, сіздер бір керемет кезде өмір сүріп жатырсыздар. Себебі сіздердің осы 18 бен 20, 20-дан енді асып жатқан жастарыңыз, бұл енді бір көктемдегі бүршік ашып жатқан жеміс ағашы секілді. Міне осы кезде көп күннің шуағын қабылдағандай, көп тамырларыңыз бір өзіне қайнар бұлақты сіңіргендей жағдай бастарыңыздан өтсе, сіздердің беретін жемістеріңізді тіптен болжау мүмкін емес. Мүмкін керемет сәби дүниеге әкеліп тәрбиелеуіңіз мүмкін. Мүмкін керемет бір жігіттің орташа ғана жігітті ертең сіз бір ұлттың тұлғасына айландырып жіберуіңіз мүмкін. Бір жай ғана айына әлгі 100 мың теңге табатын жігітті миллиондаған теңге табатын бизнесменге айландырып жіберуіңіз мүмкін. Себебі әйел баласы ол құт, ол береке, ол қазына, ол тұғыр. Әлгі жігіттің есіктегі басын төрге шығаратында әйел, төрдегі басын есікке апаратында әйел деп бекер айтылмаған. Сондықтан сіздер бір-бір үйдің бриллианттарысыздар, бір-бір үйдің жақұты, бір-бір үйдің маржандарысыздар. Біреуіңіз еркесіз, біреуіңіз мінезіңіз тұйық, біреуіңіз ашық жарқын. Әр баланың мінезі әр қалай. Бірақ сол томаға тұйық болып жүріп те, ашық жарқын болып жүріп те, бақытты болуларыңызға толық ақыларыңыз бар. Сол себептен де біз мінекей бүгін аузымызды толтырып айтып жатырмыз, 75 жыл болды деп. Біз керемет қазір мемлекетте өмір сүріп жатырмыз. Егер дейді, кімдегім таңертең өзінің үйінде оянса дейді, кешке өзінің үйіне барып ұйықтаса, ол адам ертеңгі күнге жоспар құра алады деген сөз. Сіздің бүгін жейтін тамағыңыз болса, бүгін киетін киіміңіз болса, ертең баратын жеріңіз бар деген сөз. Сіз ойбайлап бәлінсаның төсегінде жатпасаңыз,
немесе бір қылмысқа душар болып қап түрменің темір торының ар жағында жатпасаңыз, немесе қандай да бір бақытсыздыққа душар болып жұрттан адасып айдалада қап кетпесеңіз, сіз өз бақытыңыздың кірпішін өзіңіз қалай алатын мүмкіншіліктің егесісіз деген үлкен тұжырым бар. Ол бабаларымыздан бері айтылып келе жатыр. Қазір мысалы көп деген адамдар айтады, ой, үлкен бір қаржы болса бір жобаны бастар едім, немесе бір көп бір команда жинаса мынандай тірлікті бітірер едім. Жоқ. Теңге тиыннан құралады. Тас қиыршықтан құралады. Сол сияқты бүкіл алға қойылған мақсаттардың бастауы кішкентай ғана арманнан басталады. Егер сіз білімді болам десеңіз, сіз білімді болам, білімді болам деп 10 күн айтып жүргеннен білімді болмайсыз. Сіз білімді болам деп 1 сағат алдыңызға армандап, 1 сағат жатып алып армандап, білімді болсам екен деп. Бірақ ертесіне таңертең тұрғанда нақты жоспармен жұмыс жасасаңыз, сіз шынында 1 жылдан кейін білімі басқа деңгейдегі адамға айналасыз. Сондықтан мына бабаларымыздың керемет сөзі бар. Арман деген нәрсе дейді, адамның армандауы, қиялдауы. Арман деген нәрсе бір пештегі отынды жағатын тамызық сияқты ғана дейді. Тамызық деген нәрсені білесіздер ме? Бірінші ана пешке от салғаннан кейін соны тұтату үшін газетпен ба бір тез тұтанатын нәрсеменен жаңа тұтатып жібересің. Сосын ары қарай негізгі отын жанады да ол қазанды қайнатады. Адамның арманы сол тамызық сияқты ғана болу керек дейді. Егер сен тамызықты азаңнан кешке дейін газет жақсаң, ол пешін қайнамайды. Қазанын қайнамайды. Неге? Ол оның қуаты әлсіз. Сол сияқты адам 10 жыл армандауы мүмкін. Бірақ тек қана арманмен өмір сүрген адам ол мақсатына, нәтижесіне қол жеткізе алмайды. Сондықтан арман өте аз болу керек, ал қалған уақыттың бәрі мақсат пен еңбектің үстіне құрылу керек. Адам бірінші арманды дұрыс армандай білу керек. Мен көшедегі бір көлікке көзім түсіп кетті де, шіркін-ай, бір мына Ferrari күшті екен, осы Ferrari-ді мінсем десеңіз, ол бір алдамшы ғана арман. Ол біріншіден ол Ferrari сізге керек па? Оны Алматының көшесінде айдай аласыз ба? Айдағанда не болады? Қараптан қарап жұрттың көз түйетін бір, жұрт көре алмайтын бір адамға айналасыз ба? Қажет болмауы мүмкін. Сондықтан арман дұрыс болса, мақсат айқын болады. Мақсат айқын болса, ертең нәтиже дұрыс шығады. Сол себептен қарындастарым бағанаға айтқандай, арман ол қазанның астына жаққан оттың тамызығы секілді. Ал енді негізгі отын не? Ол мақсат пен еңбек. Алдыңызға мақсат қойдыңыз. Мен 3 жылда ағылшын тілін үйренем. Мен 1 жылда биді жақсылап жеріне жеткізіп меңгерем. Немесе мен әке-шешемнің мына бір тірлігіне мен себепкер болам дегендей алдыңызға бір мақсат қойдыңыз, екінші еңбек, соған еңбек атқара бастадыңыз. Сондықтан мінекей сіздердің бүгінгі орталарыңызға кеп қарап отырсам, жаңа апайымыз айтып өткендей, сіздердің осы аға бізге бір нәрсе айтады ау деп өз еріктеріңізбен келіп отырғандарыңыз, сол менің сіздерге деген бір шынайы ықыласым менен ағалық махаббатымның айғағы деп есептеймін. Егер де мен жай ғана өзімді насихаттайын, мен кім екенімді көрсетіп кетейін десем, бәлкі сіздер келмеген болуларыңыз мүмкін. Ал мен сіздердің қамыңызды ойлап, сіздерге жақсы болса екен, сіздердің жолдарыңыз ашылса екен, сіздер жоғарыға көтерілсе екен, сіздердің көкейлеріңіздегі сұрақ жауапсыз қалмаса екен деп келгендіктен, сіздердің де жүректеріңіз маған бұрылып, бүгін мінекей біз қауышып отырмыз. Сондықтан айналайын қарындастарым, өмірде жолдарың болсын, жоғарыға биіктей беріңдер, сендердің күліп жүргендерің бұл біздің мемлекеттің бақыттылығының белгісі. Қыз баланың жүзінде күлкі болса, ер азаматтың еңсесі биік болады. Қыздың қабағы қату болатын болса, ол қоғамдағы ер азаматтардың да жүрегі жұмсармайды. Ол қоғамдағы тірлікте алға баспайды. Себебі біздің ер азаматтар Қазақтың қаймана тарихын қарап отырсаң, өзінің абыройы деп қыздың ар-ұятын есептеген. Бұрын мысалға бір қыз тұрмыстан қайтып келетін болса, оның шешесі уайымдамаған бірінші кезекте. Немесе сөз шешесіне тигенмен бірінші кезекте салмақты кім алған? Әкесі мен ағасы алған. Біз сонда бір жерге сіңіп кете алмайтын қарындас тәрбиеледік па? Сонда әкесі мен қызым менен жарасып кете алмайтын күйеу бала таңдап бере алмадым ба қызыма деп жаңағы әкесі ағасы ер азаматтар уайымдайды екен. Сондықтан да кейбір кезде біздің ер азаматтарымыздың еңсесі өкінішке орай мына өтпелі кезеңде төмен болып жатыр. Кеше кеңестік кезең бізге керемет дәстүрлі тәрбие көрген ер азаматтарды тәрбиелеп бере алған жоқ.
Кеңестер одағының жұмысы менен әр түрлі ішімдігі бар, дәстүрлі тәрбиеден қол үзіп кеткен жағдайлар бар, көптеген орны толмайтын олқылығы бар әкелер, немесе намысы әлсіреген ағаларды бізге тәрбиелеп берді. Сондықтан кейде қыз балалар бір арқа сүйейін десе аға таппай жатады, ақылдасайын десе әке таппай жатады, бірақ бір нәрсе бар. Ол нәрселердің орнын толтырады қазақ қызды қырықшырақты деген. Қыздың басына қандай ауыртпашылық келсе де, ер адам төзбейтін қиындықтарға қыз төзеді екен. Ер адамдар сынып кететін кейбір проблемаларға қыз шыдайды екен. Неге кейде жақсылық қылған кезде анаңа, анаңа, анаңа деп шүрет айтады да, төртінші мәрте ғана әкеңе деп айтады. Перзенттерге айтқанда. Себебі перзентті 9 ай 10 күн көтеріп жүру ауыртпашылығын еркек шыдай алмайды екен. Оның толғағына еркек шыдай алмайды екен. Ол перзентті дүниеге алып келуге де ер азаматтың басынан өтпейтін жағдай болғандықтан, үш жағдайдың өзінде де жақсылықты анаңа, анаңа, анаңа қыл дейді. Одан кейін бар перзент баланың тәрбиесіне араласа бастайтын болған кезде, жақсылықты одан кейін әкеңе жаса дейді. Сондықтан бауырлар, бұл ана сіздердің өмірлеріңіздің алдында екі ұлы жол тұр. Ол екеуі бірінен бірі ажыратып ала алмайтын дүние. Ол не? Ол ұлы құндылық сіздердің алдарыңызда тұрған. Ол сіздердің алдарыңызда жарқырап жатқан жол, ол сіздердің алдарыңызда мақсат болып тұрған дүние, ол мама болу мен маман болу. Мен мама деген сөзді әдейі ұйқас үшін алып отырмын, бір жағынан әдемі естіледі. Сосын мама деген шылы бір қашатын өзге ұлттың мәдениетінің сөзі емес, ол түбі түркі сөзіне де қатысы бар дүние. Қазақта мама бие, мама ағаш деген сөздер бар. Сондықтан мама деген ол тек қана бір европалықтардың немесе славян халықтарының аузынан естігендіктен біз одан бас тарта алмаймыз. Әрине апа деп те айтылды, ана деп те айтылды. Бірақ мама дегенде бізге тым бөтен сөз емес екен. Сондықтан жаңағы сіздердің алдарыңызда мама болу мен маман болудың үлкен жауапкершілігі тұр. Кейде мынандай келіп жатады. Осы мама болған дұрыс па екен, жоқ маман болған дұрыс па екен деп. Шынтуайтында екеуі біріне бірі кедергі болатын нәрсе емес. Қайсысы сіздің тағдырыңызда бірінші келіп тұратын болса, ол дүние есігін ашып, соның қақпасынан кіре бересіз. Мысалға, жақсы мама бола білген адам, ол жаңағы жақсы мамандарды тәрбиелейтін үлкен тұғыр болады. Ал енді сіз мама болуға тағдырыңыз жазбай, маман болатсаңыз, сол ортада жүріп те өзіңіздің жұбыңызды тауып, ертең мама болып кетуіңізге себеп тауып жатасыз. Сондықтан жаңағы бірімен бірін араластырып, жоқ мен білім керек емес, кәсіп керек емес, мен әйтеуір үйде отырсам болды десеңіз, тағы да мысалға өзіңізге ауыртпашылық алып қалуыңыз мүмкін. Немесе жоқ, карьера бір жеріне жеткізгеннен кейін барып, бірақ тұрмысқа шығам деп кезі келіп тұрған, тағдырыңызда тамаша жолығып тұрған адамнан бас тартатын болсаңыз, оның да өкініші ертең өзегіңізді өртеп кетуі мүмкін. Сондықтан қыз бала, қыз бала, әсіресе университет, бұл жерде сіздің әкеңізде, шешеңізде ұстаздарыңыз. Мына жатақанаңыз, сіздің былайша айтқанда негізгі қалыптасатын кездегі өміріңіз осы университет қабырғасында өтіп жатыр. Әлгі диханшының 10 күні секілді. Осы жерде сіз дос табасыз, осы жерде сіздің анаңыздан алған тәрбиеңіз түйінделеді, әкеңізден көрген өміріңіз тұжырымдалады, сөйтіп сіз негізгі тұлға ретінде осы университетте қалыптасасыз. Университеттегі кезеңіңіз сіздің негізгі жеміс беретін шаққа деген қадам басуыңыз. Міне, осы кезде бір адам ойнап жүріп от басып қалады. Бір қыз бала әлгі қасқырдың тұмсығын иіскеген кішкентай қозы секілді байқамай өз тағдырымен өз ойнап қойып жатады. Немесе сол әкесінен шешесінен көрген ұлы тәрбиесін паш етіп университет қабырғасын абыроймен аяқтап ертеңде үлкен жолға қадам басады. Сондықтан мама болсаңыздар да, маман болсаңыздар да, ең бастысы адам болуымыз керек. Себебі жақсы адам болған адам ғана жақсы ана болады. Жақсы адамдық сипатын сақтаған адам ғана маман болады. Байқасаңыздар, мына жоғарыда үлкен педагогика саласында биікке қол жеткізген адамдар, мысалға осы университетті басқарған Динара әпкемізбен де, Шәмша Беркінбаева апайымызбен де мен өте жақсы қарым-қатынаста болдым. Мен мектеп бітірген кезде, анау мектеп қабырғасында жүргенде, Шәмша Көппаевна апайымыз мен мектепте жүрген жерімнен шақыртқан. Онда министрдің орынбасары еді.
Сүйтип, ол Совет өкмөтү енді тарқап жатқан кез. Сонда мына баланың болашағы бар екен деп Алматыға алдыртып, менің оқуға түсуіме бірден бір себеп болған кісілердің бірі сол кісілер. Қарасаң мысалға, олар адамдығы толық, сондай бір кісілігі болған адамдар, ол тек қана маман боп қалған жоқ. Ол бір баланың жолын ашатын, бір баланың болашағына жол сілтейтін тұлға да бола білді. Сондықтан сіздер мына педагогикалық үлкен мамандық алып жатқан кезде, сіздер тек қана ана немесе тек қана жаңағы маман ғана емес, кәдімгі адамдық сипаты, Абай атамыз айтқандай, толық адам бейнесінде ертең қоғамға қадам басуларыңыз керек. Сондықтан айналайын қарындастарым, керемет бір кезеңде өмір сүріп жатсыздар. Қазір қазақтың ең құнды валютасы, ең құнды капиталы не десе, мен қыз деп айтар едім. Себебі қыз бала ол кішкентай мемлекеттің іргетасы. Ертең отбасы болса, сол отбасының берекесі сіздерсіздер. Қоғамда қандай бір ұрпақ тәрбиесі болса, соның көзінде сіздер тұрсыздар. Сіздердің керемет болғандарыңыз ол ертең елдің, мемлекеттің, ұрпақтың керемет болуына тікелей әсер ететін нәрсе. Мысалға, батырлық та қыздарда. Кеше Тамиристің киносын барып көрдім. Сонда да қарап отырсаң, батырлық та қыздарда. Бірақ қыздар еш уақытта айғайла батыр болам деп көшеде жүрмейді. Кезі келген керек тұста оларда бүкіл батырлық жарқ етіп сыртқа шығады. Кешегі 90-дағы ләззаттар секілді. Сондықтан сіздердің ішкі дүниелеріңіздегі батырлықты бағалаған Бауыржан атамыз не дейді? Сұрайды ғой Бауыржан атамыздан. Кім батыр дегенде қыз батыр дейді. Таңғалып қалады. Ол ана майданға соғысқан батыр деп айтады екен деп ойлаған ғой, қыз батыр дейді. Сонда қалай Бауыржан ата дегенде, мен бір жерге дейді, іс сапарға барсам, бір аптадан артық шыдай алмаймын дейді. Жағдайым болмай қаша бастаймын дейді. Ал қыз бала бір жерге бір аптаға емес дейді. Өзі танымайтын, бір білмейтін жерге өмір бақиға тәуекел етіп барады ғой дейді да. Қыздан батыр кім бар дейді да. Танымайтын, көрмейтін, білмейтін жерге өмір бақи сол жерде бақытты қылам, өзімде бақытты болам деп барады дейді. Сондықтан сол Бауыржан айтқан, атамыз айтқандай, батырлық та сіздердің бойларыңызда. Және сіздердің қолдарыңызда үлкен бір кілт бар. Мысалға, осы кілтті егер сіздер түсіріп алмасаңыздар, ол кілт сіздерді үлкен жетістікке жеткізеді. Ертең тұрмысқа шығасыздар. Тұрмысқа шыққанда еркектің есіктегі басын төрге сүйрейтін, төрдегі басын есікке апаратын кілт сіздердің қолдарыңызда. Сіз мүмкін шында да орташа ғана жай бір әйтеуір бала шағасын асырарлық бір жігітке тұрмысқа шығуыңыз мүмкін. Өзі адал, өзі әділ. Бірақ сіз берекелі болсаңыз, сіз оның жүрегін тыныштыққа бөлесеңіз, сіз оның көзінің қуанышы, жүрегінің шаттығы бола білсеңіз, ол жігіт ердің тау қопаратын қаһарманға айналуы мүмкін да. Өйткені тарихта қаншалаған орташа жігіттерді озық жігітке айландырған әйел адамдар. Сондықтан сіздердің қолдарыңызда осындай бір үлкен керемет кілт бар. Ол кілт сіздер ертең тұрмысқа шыққан кезде сіздердің қолдарыңызда болады. Өкінішке орай оны кейбір әйел адамдар қолынан түсіріп алады. Тұрмысқа шығады, сөйтіп керісінше жағдайларға душар болады. Мәселен қараңыз. Кейбір қыз бала дейді, қыз бала тұрмысқа шыққанда күйеуін патша сияқты құрметтейді. Сөйтіп өзі патшаның әйелі болып өмір сүреді. Кейбір әйел адамдар өзінің ерін құл сияқты қорлайды дейді. Сөйтіп өзі құлдың қатыны болады дейді. Көрдіңіз ба? Бабаларымыз қандай айтқан. Сіздің қолыңыздағы сол керемет кілт ертең ер азаматтың басын алтын қылатында, оның басын қор қылатында жағдай. Мен өзім бір келінімнің оқиғасы осы кезде есіме түседі. Жаңағы маған жақындау араласып жүрген бауырымыз сәл рухы әлсіздеу жігіт еді, ішкілікке салынып кетті. Оның артынан жаңағы құмар ойындарына салынып кетті. Сол кезде жаңағы үйдегі келініміз жылап сықтамай, еңсесін биіктеп содан құтылудың қандай жолы бар деп жан таласа бастады. Мен ақылдасты. Басқа психологтармен ақылдасып, жан таласып жүріп оны құмар ойынан шығарып алды. Махаббатын арнады. Оны жек көріп тұрса да, бетіне қарағысы келмей тұрса да, күлді, арқасынан қақты, тәтті қып тамағын жасап, тап-таза қып төсегін дайындап, сөйтіп отырып, жаңағы ер азамат ең соңында бір күн қырсығар, екі күн қырсығар, үшінші күні үйіне қайтып келетіндей жағдайды жаңағы қыз бала жасай білді. Сөйтіп ол бірнеше уақыттан кейін жаңағы құмар ойынан шығып өзінің үйінде жақсылық бар екенін келіп үйіне келе бастады. Одан кейін сол бір күні жаңа келін бала маған хабарласты. Аға, сіз ініңізді шақырмайтын болып кеттіңіз ғой. Бір үйіңізде қонақ болса қосып шақырсаңызшы, бәлен жерге барсаңыз қасыңыз қалып барасыз ба деп. Мен әдетте ойыма түспейтін еді.
жаңағы келін айтқаннан кейін енемез банда бай жүрші Жаркентке бір шаруам бар еді, бір кездесу бар еді, бірге барып қайтайық деп алып кеттім. Бір күн үйіме бір салихалы адамдар қонаққа келетін болды. Жаңағы енімді келіннің айтқан себепті есіме түсіп, енімді қосып шақырып, ол дұрыс адамдармен отырып әңгіме тыңдап, ұялып, жаңа тәрбиесі көтеріліп, қазіргі уақытта сол 3-4 жылдың ішінде жаңағы келініміздің мықтылығының себебінен шарабын да қойып, құмар ойынын да қойып, керемет жұмысын жасап, ол жұмыста қазір көтеріліп, кәдімгідей елдің қажет үлкен азаматына айналды. Қоғамның керексіз кесегі емес, керісінше қаланатын кірпішіне айналды. Мінекей қыз баланың қолындағы үлкен кілт сіздердің қазір жүректеріңізде тұр. Ертең сол кілтті сіздер қолдарыңызға ұстайсыздар. Сол кезде сіз қолдарыңызға сол кілтті ұстаған кезде қазақтың қаншама жігітінің бақытты болуына мүмкіншілік аласыздар, қаншама батпақтан адамдарды құтқаруға да мүмкіншілік табасыздар. Айтайын дегенім, қоғамда сақылдап тұрған бір сұлтандай жігіттер жоқ. Бірінен бірі өтіп, маңдайынан шертіп жүріп тұрмысқа шығатын жігіт күтіп тұрған жоқ. Сіз бұйырған жігітке шығасыз. Өкінішке орай, кешегі біз өтпелі кезеңде өмір сүріп жатырмыз. Кешегі қоғамдық формациядан бүгін басқа формацияға өттік. Кеше советтік өзінше бір мораль болатын болса, қазір тәуелсіздіктің құндылықтарына кірдік. Бірінің басын біріне қоса алмай жатырмыз қазір. Сондықтан сіздің тұрмысқа шығатын жігіттер, олар бір не дәстүрге де керемет, ақшада тапқыш, мінезде көркем, керемет бір жаңа ағаттың үстіндегі ханзада сияқты болмауы мүмкін. Жай ғана сіздің жатақханаңыздың қасына келіп, сіз шыққанша әйтеуір жаурамай күтіп тұра алатын ақ жігіт болуы мүмкін. Бір аспандағы ақ бұлттардың арасындағы адамды іздеудің қажеті жоқ. Сондай ғана қарапайым жігіттің ертең сізді ақ мерседеспен алып жүретін жігітке айландыруға сіздердің мүмкіншіліктеріңіз бар да. Жатақханаңыздың алдында өзі таксимен келген жігітті ертең сізді ақ мерседеспен анау медеуге алып баратын жігітке айландырудың кілті сіздерде. Ол үшін не болу керек? Білім алу керек сіздерге қазір. Сіздерге қазір жан-жақты болу керек. Сіздерге қазір тәрбиені барынша сіңіру керек. Кешегі тарихтағы тұлғалар қалай болды? Бақытты аналарымыз не істеді? Кешегі біздің мың жылдықтың тұлғаларын туғызған аналарымыз қандай дәстүрді ұстанды? Осының бәрін игерсеңіздер, ертең тағдырмен бетпе-бет келген кезде сіздерге ол тікелей әсерін етеді.